Бюджетке тиесілі 45 миллион тенге мақсатсыз жұмсалған. Мемлекеттік қызметшілер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің баспасөз қызметі осындай ақпарат таратты. Дерек қоғамдық мониторинг жобасына сәйкес жүргізілгендігін тексеру басында анықталыпты. Тіпті мамыр айында тексеруден кейін есепсіз алынған кейін мемлекеттік тапсырыстардың кері қайтарылғандығы да бар екен. Мәселен, Балқаш аудандық орталық ауруханасы кеңсеге қажетті қағаздарға 30 миллион тенге жұмсауды жоспарлаған екен. Бұл белгіленген соммадан 10 есеге артық. Ал Жезқазған әкімдігі 5 миллион теңгеге көлік жөндемек болыпты. Бюджет қаржысын ысырап еткендердің мәселесі енді майшаммен қаралуы тиіс. Оны кеше қаржы министрі Бақыт Сұлтанов та мәжілісте өткен 2016 жылғы бюджетті қорытындылауда ескертіп айтты. Өйткені министрліктер бюджеттен бөлінген 36 миллиард теңгені игерусіз қалдырып отыр.